Павлодар облысында алдағы 30-шы қазанда өтетін мәслихат сайлауына дайындық жұмыстары қызу жүргізіліп жатыр. Саяси науқан кезінде 3 орын үшін 9 үміткер бақ сынаспақ. Олардың барлығы қазір үгіт-насихат жұмыстарына белсене кірісті. Округтік учаскелік сайлау комиссиясының төрағалары мен халыққа қызмет көрсету орталықтарының жетекшілері арнайы бас қосып алдағы сайлауға дайындық барысын пысықтады. Негізінен жиында ұйымдастыру сайлау учаскелерінің техникалық жабдықтарына баса мән берілді. Осы сайлауды қалай ұйымдастыру керек, қалай заңды түрде өткізу жөнінде оқу, үйрету болып жатыр. Осы кезге дейін біздің 70-ші сайлау учаскесінде 1808 адам дауыс беретін адамдардың тізімі алынды. Әр осы алған тізімде бар адамдарға біз шақыру қағазын тапсырдық.